облыс бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің өкілдері басқа қызұрлы мекеме қызметкерлерімен бірге бірлескен рейдтер өткізіп жатыр мақсат мерзімі бұйыл сәуір аяқталған көлік салығын төлемегендерді анықтау көлік құралын еленудің нақты кезеңі көлік сатып алған айдың бірінші күнінен бастап және оны сатқанға дейін есептеледі егер борышкер салықты төлеуден жалтарған жағдайда тиісті шара қолданылады қазіргі уақытта 4 нан астам солтүстік қазақстандықтардың көлік салығы бойынша берешегі бар жалпы сома 245 миллион теңге егер төлемеген салығы бір айлық есептік көрсеткіштен асып кетсе борышкердің ісі сот орындаушысына жіберіледі сондай ақ қаржыз сомасы 40 еселенген айлық есептік көрсеткішке тең болса немесе одан асса борышкерге елден шығуға тыйым салынуы мүмкін 2023 жылдың қыркүйек қараша айлары аралығында миллион теңгеден салық берешегі өндіріліп алынды бар қарыздарын өтеуге шақырамыз салық берешегінің бар жоқтығы туралы ақпаратты қазақстан республикасы қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитетінің кгд нүкте гоу нүкте кезе ресми сайтының электрондық қызметтер бөлімінде анықтауға болады берешектің бар жоғын немесе қарызды е салық азамат және екінші деңгейлі банктердің мобильді қосымшалары арқылы біліп төлеуге болады уақытылы төленбеген жағдайда сот орындаушылар борышкердің мүлкі мен банктегі есепшоттарына елден шығуға тыйым салады рейд барысында көліктері айып тұрағына қойылуы мүмкін әкімшілік айыппұлдар мен салық берешегі бар өңірдің борышкерлері бойынша деректер қорғау бағдарламасына енгізілген оның көмегімен полиция қызметкерлері тәртіп бұзушыларды тіркейді және мәліметтерді қоғамдық тәртіпті қорғауды жүзеге жүзеге асыратын патрульдік қызметкерлерге береді жалпы туындаған мәселелер бойынша полиция бөліміне немесе мемлекеттік кірістер басқармасына жүгінуге болады толғанай бейсенбаева камиля хамидуллина әділ нұржанов жаңалықтар қызметі